Қымбатты телекөрермендер, Таңшолпан бағдарламасына рекорд деп атап өттік. Міне, рекордтан рекорд жалғасып жатыр. Жуырда бір үлкен рекорд орнатылмақшы әке. Иә, ол туралы біздің қазір студиямызға келетін қонағымыз түбегейлі толығырақ айтып бере жатыр. Біз енді шет жағасын айтып өтейік. Қорқыт дәстүрлі саз тобы үзілісі 75 шығарма орында Қазақстанның Гиннестің рекордтар кітабына енуді жоспарлап отыр. Иә, бұл шара ұлттық өнерді насихаттау мақсатында және Алтын Орданың 750 жылдық мерейтойы қарсаңында өткізіледі. Өнер ұжымы 17 ақпанда Елордадағы сауда ойынса орталығында өнер көрсет. Сол үшін қымбат телекөрермендер, біз қазір санаулы минуттан деген толық ақпарат айтып өтеміз. 75 шығарманы үзіліссіз орындау деген енді бұл қанша уақыт алуы мүмкін шамамен? Енді оны қонақтың өзіне сұрап көрейік. Иә, ал дәл қазір бізде Қорқыт этно ансамблі қонақта, ендеше керемет композицияға кезек берейік. Ал одан кейін сұхбатымызды жалғастырамыз. Сонымен назарларыңыз экранда болсын. Кеттік. Тамаша. Керемет, қымбатты телекөрермендер, біз енді Айбек келе ғой, сұхбатты бастайық, төрлет. Бүгін біздің студиямызда қонақта Қорқыт этно ансамблінің көркемдік жетекшісі, мәдениет саласының үздігі композитор Шолпан Қорғанбек. Қош келдіңіз. Сәлеметсіз бе? Өзіңізді Таң Шолпанда көргеніміз өте қуаныштымыз. Біз де қуаныштымыз. Және дәл қазір орындалған күй композиция Алтын Орда күйінің авторы, дәл осы этно ансамблінің мүшесі Айбек Әрімбек бізде қонақта. Айбек, енді Шолпан ханым сәл күте тұрсын, бірақ енді күйден бастайықшы осы. Алтын Орда бұл қалай пайда болды? Қандай оймен келген дүние, жалпы қандай композиция, не мақсатта шықты? Осы Алтын Орда енді жалпы былай қазағымыз үшін өте үлкен, осы Алтын Орданың 750 жылдығы жаңа тойланады деп жаңа президентіміз Қасым Жомарт Тоқаев айтқандай, бұл үлкен айтулы мереке болып табылады. Жаңа өзіміздің ата-бабамызды, салт-дәстүр, әдет-ғұрыптарымызды жаңғырту мақсатында. Енді осы президентіміз айтқаннан кейін өзім бір іштей неге осы Алтын Орданың 750 жылдығына өзім жаңағы күй шығармасқа деп, иә, өзім сондай ой болды. Өзім енді шабытым келіп осындай Алтын Орда күйін шығардым. Керемет. Енді негізгі ақпарат, енді көрерменмен бөліскім келіп, енді шыдай алмай отырмын. Енді айтып өттік бағана 75 күйді, 75 шығарманы, енді күй демей-ақ қой, 75 шығарманы үзіліссіз нон-стоп режимінде орындау. Ол мүмкін бе жалпы? Бұған дейін болды ма Қазақстанда? Бұл Қазақстанда алғашқы рет осындай көп шығармаларды үзіліссіз орындау және қазақстандық рекорд, Гиннес рекорд кітабына енгізу. Негізінде Туран ансамбль ол как мультимузыкант ретінде енгізілген, жалпы ұжымдардан біз алғашқы рет осындай жобаға бет бұрып атқанымыз біз. Тұранда қателеспесем 4-5 жігіт. 4-5 жігіт. Ал сіздерде қанша ансамбльде? Бізде 18 адам жалпы. 18 адам бір мезетте сахнаға отырады.
Сонымен? Бірден мен 75 шығарманы орындап. Тоқтамайды арасында? Арасында енді домбыраны қобызды келтіреміз ғой, өйткені терс бұрау дейміз, он бұрау сол жақта ғана, соған ғана уақыт бөлінеді, бір 2-3 секунд ғана шығар. Құлағын бұрап, құлағын бұрап, келесінеге дайындап алу үшін. Дайындап алуыңыз, иә. Енді 75 шығарма, Айбек, бұл шамамен әр шығарманың уақыты ол бір 3,5 минуттан деп алайық. Енді 4 шығарма бар, 2-сі бар деген, сонда орташа есеппен алған кезде 3,5. 3,5-ді көптен 75-ке. Бұл 200-ден 270 солай ма, солай болып тұр. 3,5 сағат қой жалпы. 3,5 сағат. 3,5 сағаттай болады. Неден керемет дүние. Қайда болады? Қашан болады? 17-сі күні. 17-ші ақпан сағат 17-де Хан Шатыр сауда ойын сауық орталығында. Қымбатты Елорда және Елорданың қонақтары, хабарландырып айтып өтейікші, 17-ші ақпан күні 17:00-де баршаңызды Қорқыт этно ансамблінің нон-стоп 75 шығарманы бір мезетте отырып жатқа орындап шығуын тамашалауға шақырамыз. Яғни Хан Шатыр сауда ойын-сауық орталығында өтеді. Сол үшін бір рухани байып қайтыңыздар десек болады. Шығармалар қалай таңдалды, қандай шығармалар болады? 75 деген енді әжептер. Жалпы біздің репертуарымызда осы шараға кіріскенше 35 шығармада жатқа ойнау білдік. Енді қыз жігіттер осындай ұсыныс жасағаннан кейін, ол ұсынысты өзім қолдап, басшыларға ұсындым. Әрине басшыларды қолдап, жарайды осындай енді жақсы ой екен, енді іске сәт деп өздері бізге сәттілік тілегеннен кейін, біз 15 күннің ішінде қалған қанша 40 шығарманы күндіз түні жаттап еңбек етіп келе жатырмыз. Бұл мүмкін бе жалпы, енді үлгересіздер ме 40-ын жаттап? Енді жалпы 73 шығарманы толық нақты білеміз деп айтуға болады. Енді тағы бір-екі күніміз бар. Жалпы негізінде бүкіл 75 шығарма жаттаулы негізінде, бірақ оны әлде де пісіру керек. Енді сіз көркендік жетекшісіз, сіз тек қана бағыт-бағдар бересіз, көрсетесіз, былай отыр, ойбай, бүйту керек, сөйту керек дейсіз. Обал емес па? Енді саусақ бар, мынау ми жұмыс істейді, құлақтың бүкіл барлығының түгелдей қимыл қозғаласы 3,5 сағат бойы. Мен қыз жігіттерге айтам, сіздер осындай музыка жолында жүргеннен кейін халықтың құлымыз ғой негізінде. Енді осындай 750 жылдық алтын ордасы бар, жалпы мынау ұлттық өнерін насихаттау үшін, неге жастарға, келешек ұрпақтарға осындай тәлім тәрбие көрсетпек. Сондай бағытпен біз осындай жолға бет алдық. Алтын орданың 750 жылдық мерейтойына 75 шығарма орындағалы отырған. 750 минут болса, ол шамамен болады. 3,5 сағаттай. Жоқ, егер де 750 минут құлатын болсақ, мәселен де мен ойлап отырмын қазір, ол шамамен болады. 10 сағаттан асып кетеді ғой, 12-13 сағаттай болар еді. Бірақ дайындығымыз солай болады. Бірақ қал керек болса енді, егер де солай болады. Бірақ дегенмен 75 шығарма өте керемет. Қалай дайындық болып жатыр, Айбек? Жалпы қиын ба? Енді бір мезетте 3,5 сағат бойы бір орында отырып, орындау бұған дейін болмаған дүние. Бұл алғашқы рет болып жатыр. Иә. Негізі өнер жолында жүргеннен кейін өнер адамдарына өте көп дайындық керек. Бұл да жаңағы дайындық арқылы, еңбек арқылы шығатын өнер. Күнде азаннан түнге дейін күнде дайындық болып отыр, қызу дайындық шыны керек. Бұған дейін де мысалы талай конкурстарға, фестивальдерге қатысып жүрік, осындай да дайындықтар болып отыр. Енді аздап кішкене бізге, өзімізге кішкене қиындау болып отыр. Жаттап, үстісіне шығармалар жаттап, оны жаттаған бір бөлек, оны жақсылап ойнап пісіру керек, шегіне жеткізіп ойнау керек. Енді тырысып жатырмыз, барлығымыз өзіміз күшіміз салып. Енді 3,5 сағат бойы адамның қарны ашпасы анық, шыдауға болады. Бірақ енді су болама жандарында, су ішіп жоқ, оған да уақыт болмай ма?
Егер су беретін болса, ол ұзарып кетеді ғой, иә? Көре жатармыз оны ыңғайына қарай. Негізінде қойып қоямыз, енді өйткені бізде мына сасырна, сыбызғы деген аспаптарға міндетті түрде дем керек, үрлеп отыру керек. Яғни ауыз құрғамау керек ол кезде. Әрине. Олардың күш жігері болып отыру керек, оны үрлеу үшін кәдімгідей, иә? Ол үшін. Әрине. Әлбетте, жоқ дегенде су жанына бір екі бауырсақ қойып қояйық енді құрсын. Жоқ, су әрқайсысында су болады. Енді бауырсақ қой. Жай ойнаудың ол бір бөлек. А мына жерде халықтың алдында кәдімгідей еңбегімізді көрсетіп, терімізді төкпесек, ол халыққа жеткізбесек, ол шығарма, ол несіне шығамыз. Сол үшін рекорд деген аты бар ғой. Үш жарым сағат бойы көрермен қалай қабылдайды екен деп ойладыңыздар ма? Мәселен, сағат 17:00-де басталса, ол 18:19:20 міне. Әрине, біз ол жағында ескертіп, ескере отырып, шығармалардың репертуарын өзін реттеп қойдық. Ең басы енді Қорқыт атаның атын атағаннан кейін Қорқыттан бастаймыз ба деп жоспарлап отырмыз. Содан кейін енді өзіміздің әйгілі күйшіміз, бабамыз Құрманғазыдан бастап, енді бертіне қарай 50-60 деген санына келе жатқанда қазіргі заманауи композиторлардың шығармасын насихаттаймыз. Керемет. Енді бұл жаңалықты әлбетте әрбір қазақ баласы, әрбір телеарна қуана сүйіншілеп айту керек, өйткені бұл жерде қазақтың керемет шығармалары күмбірлеген күйі орындалады. Міндетті түрде барлығымыз бірдей сол күні атсалысу керекпіз, қатысу керекпіз, көру керекпіз. Әрқайсымыз жеке болмашы бір дүниені жазғаннан гөрі осы бір керемет жаңалықпен бөлісу керекпіз. Енді бұл істің басы қасында жүрген өздеріңіздей азаматтарымыз аман болсын. Яғни ұлттық құндылықты жаңғыртып, нағыз рухани жаңғыру деген осы ғой. Мынау енді Алаш орданың 750 жылдық мерейтойына арналған керемет сыйлық деп білеміз. Ең бастамасы осы. Бастамасы осы болсын. Ары қарай жалғаса берсін. Енді біз тағы да қолға салғымыз келіп отыр. Керемет бір композиция, керемет бір күй орындағымыз келіп отыр. Дайым болса біздің өнерпаздарымыз қандай композиция орындаймыз? Кероғлу, иә? Иә, сонымен Кероғлу. Иә, Кероғлу күйі, сонымен қымбатты телекөрермендер экранға мұқат зер салыңыздар. Кеттік. Керемет, керемет, расымен де өте керемет, қымбатты телекөрермендер. Бүгін бізде студиямызда қонақта, тағы да бір таныстырып өтейін, таныстырудан шаршамаймын, өйткені расымен де бұл өте қуанышты жаңалық, өте керемет жаңалық. Қорқыт этно ансамблі бүгін бізде қонақта болды. Ал осы ансамблінің көркемдік жетекшісі, мәдениет саласының үздігі Шолпан Қорғанбек керемет те жаңалықтармен бөлісті. Біз қымбатты телекөрермендер, сіздерге амандық тілейміз және барлық рухани жаңғыруға баршаңыз шақырамыз. Келіңіздер, бірге тамашалайық. Иә, сіздерге сәттілік тілейміз. Біз сіздермен біргеміз. Қымбатты көрермен, осындай керемет нотада бүгінгі Таңшолпанның шығарылымы өз мәресіне жетті. Біз әрбір көрерменімізді жақсы көреміз. Күн сәтті болсын. Ұлттық арнаға қосылу болсын. Келесі кездескенше. Сау болыңыздар. Рахмет сіздерге көп.